Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер, төрт түлік мал сүйер қауым, арнаға қош келдіңіздер. Бүгінгі түсірілімде Тараз қаласындағы Жамбыл Ас мал базарындамыз. Нарықтағы қой, ешкі бағаларымен таныс боламыз. Арнаға тіркелмеген болсаңыздар, тіркеліп, арнаны қолдап кетіңіздер. Өздеріңіздің төрт түлік малдарыңызды жарнама жасағыларыңыз келсе, WhatsApp, Telegram нөміріне жазыңыздар: 8708 253 66 53. Бүгінгі күндеріңіз сәтті өтсін, бай қуатты болайық. Лақтар 15 мыңнан болады дейді. Қоз қошқарлар 250-300 мыңнан дейді. Қошқарлар неше жасар қошқарлар? 3,5 жасарлар. 1,5 жасарлар. 450. Мынау 550 мың ұстап отыр. Бұл неше жасар? 3,5 жасар ма? 3,5 жасар екен. Осындай қошқарлар. Қоз қошқарлар 1,5 жасар. Ең үлкені 3,5 жасар екен. 702 8 702 140 140 60 60 09. 09. Қай жақта тұр бауырым? Сақзаводта тұр ғой қазір. Тараз местный екен, Сақыр заводта тұр екен. Негізі бірақ Талас районы Бостандық. Сауықтар, тұсақтар екен, 100 мыңнан сұрап тұр. Қай жақта? Талас районы. Талас район. Ешкілер 50 мыңнан сұрап тұр екен. Сойылатын ешкілер ғой, иә, бұлар? Бәрі сойылады. Серкелер. Серкелер ма? Серкелер екен. Қанша бас? 20 бас. 20 бас бар екен. Қай жақтікі, бауырым? Талас ауданы, Қызыләуік деген ауыл. 776 651 651 04 94. 04 94. Осы номерге хабарлассаңыздар болады. Ұнатқан, қызыққан адамдар болса, осы номерге хабарласыңыздар. Серкелер екен, 50 мыңнан сұрап тұр. 2,5 жасар. Екеуі 2,5 екен, мына шетіндегі 1,5 жасар екен. 450 мыңнан сұрап тұр. Үш бас. Қай жақтікі, аға? Талас ауданы. Талас ауданыкі екен. Кеңес Жөлтүрік ауылы. 8 778 913 913 18 28. 18 28. Жақсы, аға, берекесін берсін. Ұнатқан, қызыққан адамдар болса, хабарлассаңыздар болады. 450 мыңнан сұрап тұр. Қошқарлар 1,5 жасар қошқарлар екен, 300 бен 400 мыңның аралығында дейді. Арашан қошқарлар. Ұсақ 200 мың сұрап тұр. Қоз қошқарлар 130 130 мыңнан сұрап тұр. Неше айлық қозылар? 4-5 айлықтар. 4-5 айлықтар екен. 1,5 жасар қошқарлар әкелері бар екен. Олар 500 мыңнан сұрап тұр. 1,5 жасар қошқарлар 200 мыңнан. Қанша бас 200-ден? 25 бас бар екен. 200 мыңнан 500 мыңның аралығында екен. 1,5 жасар қошқарлар, 2,5 жасар қошқарлар. 8 3 7. 946 946 93 93. 93 93 Байзақта тұр. Абзал. Абзал деген бауырымызға хабарлассаңыздар болады. Тұқымдықта, қошқарлықта қор. Меранас қойлар 70 мыңнан сұрап тұр екен. Ablar ey kabul ediyor ha. Bir, 771 331, 331 32 20. 32 20. 32 20 Байзақта тұр екен. Ұнатқан, қызыққан адамдар болса, хабарлассаңыздар болады. А ешкілер не жатыр, бауырым? Ешкі 50-ден сұраған, саудасы. 50 мыңнан сұрап тұр екен ешкілер, саудалары бар дейді. Жақсы, бауырым, берекесін берсін. Айта сал. 705, 8 705 579, 579 69 41. 69 41. Бұл қай жақта тұр ешкі? Байзақ. Байзақта тұр екен бұларда. Алам деуші адамдар болса, хабарлассаңыздар болады. Шаруа қойлар 55 мыңнан сұрап тұр. Қанша бас, бауырым? 25 бас. 25 бас бар екен. Қоз қошқарлар 200 мыңнан сұрап тұр. Декабрьский, январскийлер екен. Гисар қошқарлар. Қанша бас, көке? 36. 36 бас бар екен. 50 бас еді, қалған осы отыр. Қай жақтікі? Мырзатай және Дихан деген екі ауыл, Дихан екі ауыл. Байзақ районы. 8 707 742, 742 88 39. 88 39. Осы номерге хабарлассаңыздар болады. Қоз қошқарлар. Қалай адам қойшы? 200 мыңнан сұрап тұр. Саудалары бар дейді ағамыз. Сектер 110 мыңнан сұрап тұр. Қанша бас, бауырым? 10 бас. 10 бас екен. Жайын семіз или байланғандар ма? Жайын. Жайын семіздер екен. Мынау серке ма, ешкі ма? Серке. Қанша деп жатсың? 50 мың сұрап. Серке 50 мың сұрап тұр. Қозы 55. Қозы 55 сұрап тұр. Еркек қозы ма? Ұрғашы қозы екен. Қай жақтікі, бауырым? Қаракемер деген. Сауық 200 мың сұрап тұр екен. Ұрғашы қозы 70 мың сұрап тұр. Сауық неше туған, аға? Саулық 5-6 туды. 5-6 туған екен. 6, 776 473, 473 38 28. 38 28. Осы номерге хабарлассаңыздар болады, саудасы бар екен. Бір туған қойлар 85 мыңнан сұрап тұр екен. Ұнатқан, қызыққан адамдар болса, хабарлассаңыздар болады осы номерге. Ақыртөбеде тұр екен. Қошқарлар 800 мыңнан сұрап тұр екен. 2 жасар, 3 жасар қошқарлар екен. Дұрыс қой, сен ала бер. Жейттің 2000 теңге қосты. Қошқарлар бер жағындағы 500 мың сұрап тұр екен, жанындағы 400 мың. Прямой Гулливердің баласы. Бұл линиясы Лонг Генерал Севан ағаның қорасынан шыққан. 400 мың сұрап жатсың, Аха. иә? 2,5 жасар. Мынау Қуаныш Мықтыбаевтың қорасынан шыққан. Бұл 4,5 жасар дедім ба? 4,5 жасар, 500 мың теңге. 4,5 жасар екен, 500 мың теңге сұрап тұр. Осындай екі бас әдемі әдемі зор зор қошқарлар. 776 776 800 800 96 96 96. 96. Осы номерге хабарлассаңыздар болады. Қай жақта тұр, бауырым? Асада тұр. Асада тұр екен. 2,5 жасар, жанындағы 4,5 жасар екен. Ұрғашы қозылар 70 мыңнан сұрап жатыр. 40 бас бар екен. Қай жақта тұр, бауырым? Мал базарға қарамасы. Фазендада тұр екен. 40 бас ұрғашы қозылар осындай әдемі әдемі. Апрельскийлер екен. Қой кімдікі, жігіттер? Сіздікі ма? Не бұлар? 8 708 483 78 73. Осы номерге хабарлассаңыздар болады. Жақсы, бауырым, берекесін берсін. 2 жас 3 ай екен, 1,5 миллион сұрап тұр қошқар. 2 жас 3 ай. Лақтардың егесі жоқ екен. Лақ ешкі 110 мың сұрап тұр екен. Лақты қанша деп жатсыз? Нуби ғой бұлар, порода, иә? Нуби. Ұрғашы лақ екен, 70 мың сұрап тұр. Қанша литр сүт беріп жатыр? Лаққа қалдырып жатыр ғой, 1,5 литр. 1,5 литр беріп жатыр ма? Осының балалары ма екеуі де? 1,5 литр сүті бар екен. Мына екі ма? Бір бие ма? Зайын ғой мынау. Қай жақтікі, аға? Ау. Қай жақтікі? Көкталды. Көкталдікі екен. 776. 8 776 663 663 50 39. 50 39. Осы номерге хабарлассаңыздар болады. Нуби ұрғашылақ 70 мың сұрап тұр. Лақ ешкі 110 мың сұрап тұр. 1,5 литр сүті бар дейді. Ұрғашы тоқты 68 мың сұрап тұр екен. Бер жағындағы екеуі. Арық ше? Ол 102 сұрап тұр. 102 сауық па? Иә, сауық. Сауық. 102 мың сұрап отыр екен. Қай жақтікі бұл? Бурный татыр. Бурный жуалын келген. 75 202 31 35. Осы номерге хабарлассаңыздар болады. Сауық. Екі туған сауық екен. Екеуі 65. Ұрғашы тоқтылар 68 мың сұрап тұр.